Облыс орталығында нұрлы жол бағдарламасы аясында 7 шақырым құбыр жаңасын алмастырылуда. Бұл жұмыстар Петропавл қаласындағы 2 жылу магистралінде жүргізілуде. Бүгінде Алтынсарин көшесінде аталған істің 40% тындырылған. Ақмолалық мамандар Алтынсарин көшесіндегі жылу магистралін шілде айынан бастап жаңарту үстінде. Олар диаметрі 700 мм болатын құбырды жаңасына алмастыру үстінде. Ал жаңасының өлшемі 100 сантиметр. Мұндай жұмыс аталған көшенің 2,8 шақырымына жүргізілет деп жоспарланған. Айту керек, жаңа құбырлардың қолданылу мерзімі 25 жыл. На данном участке работает фирма ТО «Акмола энергия жөндеу». Бұл участкеде «Акмола энергия жөндеу» серіктестігі жұмыс жасауда. Мұнда 800 текше метр бетон құйылды. Бүгінде жалпы жоспардың 40% тындырылған. Қазір участкеде 85 адам еңбектен үстінде. Құбыр алмастыру жұмыстары Петропавлда қазанның 15-не дейін аяқталады деп жоспарланған. Бұл уақытқа дейін мамандар 7 километр жылу магистралін жаңартулары қажет. Аталған мақсатқа республикалық бюджеттен 4 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінген. В программе «Нұрлы жол». Мұның бәрі «Нұрлы жол» бағдарламасы аясында атқарылуда. Қазір қаламыздағы 2 жылу магистралі жаңартылып жатыр. Біреуі Мир Хименко көшелерінің қиылысында, екіншісі Алтынсарин көшесінде. Бұл жас өркен шағын ауданының тұрғындарын жылумен қамтамасыз ету үшін жасалуда. Бүгінде жылу желілерін жаңарту жұмыстары қалалықтарды ыстық судан тыйып отыр. Қазір жылы судан облыс орталығындағы 13 әлеуметтік нысан мен 76 көпқабатты тұрғын үй ажыратылған. Қыс мезгілінде құбырлардан ақау шықпас үшін тұрғындарға осындай уақытша ыңғайсыздыққа көнуге тура келеді. Айгер Мержанова, Қазбек Арықпаев, муниципалдық телеарна.